Сабалақ саяжайындағы орда скол мектебінде Қазақстан бірлік пен татулық мекенатты мерекелік жиын өтті. Тұрақтылық пен ауызбіршілікті, ынтымақ пен достықты ту еткен танымдық шарада түрлі ұлт өкілдерінің мәдениеті мен өнері, салт дәстүрі дәріптеліп, ұлттық ас мәзірі дайындалды. Қазақ, орыс, өзбек, ұйғыр, қырғыз, татар секілді 17 ұлт өкілінің киімін киген оқушылар әуелі мерекелік шеруде сапты. Бір тудың астында топтасқан, ынтымақ жарасқан өзге ұлт өкілдері өздерін таныстырып, салт дәстүр, әдет-ғұрпын көрсетті. Көпшілік назарына ұлттық аспаптары мен ас мәзірін ұсынды. Кеңпейілік қазақ халқының дастарханында бауырсақтан бастап, құрт ірімшік, қымыз шұбатқа дейін бар. Бірінші май ынтымақ, достық, бірлік мерекесімен өтіп жатыр. Біз қазақ болып келді, Қазақстан ұлт болып келді. Қазір біздің тағамдарымызда ет тағамымыз, құрт майымыз, шұбатымыз, қымызымыз барлығын көрсетіп жатырмыз. Бүгінгі іс-шараға өте қуаныштымыз. Балаларға жақсы тәрбие беріліп жатыр мектебіміз, жақсы мұғалімдеріміз, жақсы тәрбие беріп жатыр. Балдарымыз өте жақсы деп баға қоя аламын. Беларусь халқының әнін шырқап тұрған бұл оқушылар шараға ерекше дайындықпен келіпті. Өнерлі өрендер өлең айтып қана қоймай, ұлттық киімдердің сән үлгісін де көрсетті. Ал өздерінің ұлттық музыкалық аспабы Карнайды сайратқан өзбек халқының өнерпаздары шараның шырайын келтірді. Негізі орда скол мектебі оқушыларға білім беріп қана қоймайды. Баланың бойындағы қабілетіне, екеміне қарай түрлі үйірмелерге тартып, жан-жақты қырнаша түседі. Нәтижесі міне шығармашыл шәкірттер көпшілік алдында қысылмай шығып, өнерлерін ортаға салды. Шарамыздың мақсаты балаларды қазақ халқының дархандығын, қаншама ұлтты жүрегіне сыйдырған дана халық екенін бала бойына сіңдіру және де мейірімділікке, отан сүйуге тәрбиелеу. Жүзі басқа деп жүрсек, жүрегі бір. Тілі басқа деп жүрсек, тілегі бір. Бар ұлтты құшағына алған қазақтың жүрегі нұр. Шара соңында балалар әр ұлттың тілінде мерекелік құттықтау айтып, жүрек жарды лебіздерін жеткізді. Қазақстан бар қазақтың киелі туған жері. Қазақстан қазағымның туған елі. Кен байта Қазақстанда жерде туған, қазақтың тәңір берген несібесі. Здравствуйте, дорогие гости, учителя, ученики. Желаем вам счастья, успехов и здоровья, мира и благополучия. Хош келдіңіз, мамыр. Достық пен бейлік болсын. Ардақылар бейбіт тәтті өмір тілейді. Моя земля, мой родный дом. Заветца Белоруссию. Я знаю по твоим крылом за уседу придурся участь тревоги беды. С собой мы оценим за любой чарай ужды. Ассаламу алейкум, мамлакатлар, сіздермен бүгінгі ұлы барымызбен тарбеклейміз. Ресми Қырғыз Республикасы Қырғызстандан Барбудық Азияға жаңышқа толы океанға шыға албаған өлкө. Барбуру Бішкек, Қырғыз жана орыс тілдердегі ұлттық майрам 1-ші 31 егеменділік күні. 1-ші май құтты болсын. Күн аспанда күлім десін, анаң сені күнім десін. Соғыс деген кесапаттан бұл дүние бүлінбесін. Ынтымақ күні құтты болсын! Әкімжан Жолтаев, Рамазан Жүсіпбек, Дархан Тоқсейіт, Қызылорда телеарнасы.